Аға, осы алдында шыққан бейне түсірімде айтып кетіп едіңіз. Еркекте 7 перілік саты болады, әйелдерде 8 перілік саты болады. Осы туралы айтып кетсеңіз, анықтап. Енді мына әйелдер 8 март деп, мына біз христиандардан, мына еуропалықтардан келді ғой. Осының өзінде мәмбірде қазақта айтады ғой, 8 сер дейді. Құранда ескерткен елшілерді мен еркектерін ғана тағайындады деген. Сондықтан еркектерді Алла Тағала осы Алланың осы 7 үнге Құранның үніне жалғанатын қылып Алла Тағала солай еркектерді жаратқан. Міне, өйткені еркектерде қорған бар, еркектерде басының өзі жердің барлық элементтері тұр да. Сондықтан біз әйелдер ешқашанда Құранды дауыстап оқуға болмайды. Неге? Құранның үніне әйелдерге ол жалғануға болмайды. Әйелдер неге? Жер ананың үніне жалғанады. Әйелдерде ділдің үні тұр. Әйелдерде бүкіл ақпараттың жүйесі қазаққа ділді түсірген. Яғни әйелдер қазақ. Қазақ десең, ол әйелдік тану керек та. Біз еркектер, біз еркек тоқты құрбандық дейді. Алланың басы Алланың добы дейді. Біз ертең қандай нәсіл болатынымыз белгісіз қоян. Біз Алла Тағала жұмсап жүрген, ертең сен өлгеннен кейін, сен біраз 50 шақты жыл, мүмкін 100 шақты жыл, сен мына Америкалыққа, мүмкін ағылшындардың арасынан барып оянып, сен сол жерде елші болуың мүмкін. Көрдің ба? Сен сол жерде қазақтың үнін, осы қазақтың не болатын, яғни осы ғылымды, білімді, дінді дамытатын, сен сол жерге сондай бір ғұлама болуың мүмкін да, ауысып тұрады. Мысалы, мен дейлі, бұлардың бәрі баяғыда ауысып кетті. Бұлар ауысты, ғылымдар ауысып тұрады да. Осылар арқылы Алла Тағала жердің бетін еркектер арқылы дамытып отырады. Яғни ғылымды қандай дәрсе болсын, бізге арамызға сол еркектер арқылы келеді. Ал әйел тұрақты. Әйел қазақ діл. Сондықтан әйелге ділдің ғана үнін берген. Алланың елшісі былай дейді. Адамға екі ақ түрлі білім берілген дейді. Бірі тіл білімі, бірі діл білімі деген. Енді діл біл деген біздің қазақтың өзіне тән бүкіл үнін Құраннан алған сақтаушы сон сөзі ол әйелдерде тұр. Діл білімі. Ал тіл білімі ол ұрық тұрында еркектерде тұр. Тіл білімі ол Құранның үнімен байланысты. Ол жарат Құранның үні деген Құранның кітап ақтан аят бер деген қазақта. Яғни бізде жаратылыстың бүкіл дердің табиғаттың бүкіл үнін түсіну еркектерге бұйырғанда, әйелдерге оны бұйырған, өйткені әйелдерге еркекті түсінуді бұйырғанда. Әйел еркекті айттырмай түсінсе, онда оның ділінің дұрыс тұрған. Сен 8 перілік тұр. Енді осыған келе жатыр енді. Сондықтан 8 біздің ең басты жаңағы 2-2-2-ден деп адасты дедік қой. Негізгі сөз 8 белгіден пайда болады. Ол ділден пайда болады міне. 8 белгіден. Сондықтан әйелдерін қаннан пайда болады. Әйелдеріміз қалай сөйлесе, қазақтың сөзі де солай бұрыла береді. Әйелдеріміз қазір боғауыз айтып, неше түрлі осындай не қылатын, қандай әр теріс сөйлейтін болса, қазақ тілі деп кетеді. Я, ар жағында әйел дегенде елдігі, ел тұр. Ұлт емес, ел. Әйелде ел тұр. Сондықтан 8 перлік, 8 қарсылықтың негізі бұрынғы ғұламалар айтқан. 4 түрлі әйел болады деген. Енді мен оқығанша, біреуі деген кепкен ағаш сияқты болады деген. Ағаш текпен тең ғой. 4 түрлі тек қой. 4 түрлі тек болады. Сол 4 түрлі әйел болады деген. Тектің негізі әйел ғой. 4 ағаш. Біреу кепкен ағаш сияқты болады деген. Енді осылардың бәрі айналғанда әйел жермен, оны Інжілмен байланыстырған. Соны Ғиса пайғамбар былай деген. Алланың елшісі. Алла Құдай жерге өзінің дән себет деген да. Дән себет біреуі жолдың бойына түседі деген. Біреуі тастақ жерге түседі деген. Біреуі мынау арам шөп өскен жерге түседі деген. Біреуі таза жерге түседі деген. Енді жолдың бойына түскенде құстар жеп кетеді деген. Ол өнім бермейді деген. Екінші мына тастақ жерге түскен, ол арасында аз ғана өнім береді деген. Әлсіз болады деген. Дұрыс өнім қуат алмайды деген. Арам шөпке деген ол өзгереді деген. Ана арам шөппенен сол аралас болады деген да. Ал енді мына жақсы құнарлы топыраққа түскен сол өнім береді деген. Олан адамдар өнім жинайды деген. Бұл неге? Осы 4 дәрді әйелді ескерткенде, әйел жатыр жер ғой. Сондай әйелдердің 4 түрлі жатыры болады. Не ескерткен ғой?
Соған ұрық егет деген Алла Тағала еркек арқылы кімді өмірге келтіруді, сені ұзын жарата ма, қыз жарата ма, осыны Алла Тағала еркек арқылы жаратады. Біз әйелді ұл тумадың, қыз тумадың дейміз ғой. Оны Алла еркекке береді. Еркектің жағдайына қарай, ұрықтың жағдайына қарай осылай еткізеді. Ерік ұрық деген дән ғой. Сол енді жолдың бойынша қазір көшеде шашын жайып жүретін жолдың бойында мына Еуропа әртүрлі салт ұстап кеткендер, бұлар қандай саған еркек мейлі құнарлы болған ұрық берілгенмен оны дәм оны жоғалтып алады, ол кез ол бір нені бейнелей салады. Яғни көшеде қазір біздің жастар көшемен көшесінде жастар осындай болады, олар жоғалтып алады. Жайып көттерін тартып деп. Олардан ешқашан да ол қазақ шықпайды. Екінші мынау тастақ жерге түседі деген. Сол мынау қазіргі отырған мына әртүрлі ел жұрттың жағасынан айналып сөйлеп жүргендер, олар мына ділсіз болып тұрады да, тастақ жер ғой. Қазір ділі қатықпаған тастай, шешесінің сүтіне жармағандар осылар қазір жағыңды алып ел билікті өйтуі керек, ана жұртты боқтап, осы араласып сүйтіп жүргендердің бәрі осы тастақ жерде өнгендер мінекей. Бұлар түбінде айналып келгенде бұлар ана жүрегі қатайып қалғандар, бұлар түбігі төменде сол қара нәсілділер бұлар. Енді мынау арам шөп өскен жерге түскендер бар. Олар мынау осы арам шөп өскендер қазір қазақтың осы 90% осындай мінекей. Біздің әйелдеріміз жалаңбас жүреді, арам жейді, қалай өзі солай жүреді. Бірақ онда бірақ өзін әкеден алған тектігі де бар, шешеден алған арамдығы да бар. Міне көрдің ба, осылай болып тұр да. Осылай олар енді әлсіз олар. Яғни оларды енді қазіргі мынау масхабшы болып жүрген, бірден арабтан жүрген, нағыз ұлттық өнім беретін ондай әйелдер бар. Яғни жас кезінен ар ұятын сақтаған, тектілігін. Енді болмағандың өзінде де қазіргі заман соны болдыратын Алла Тағала мүмкін. Бірақ енді олар жас кезінен қыздарымызды орамал тартқызып етегін жауып өсіру мүмкін емес, өйткені оған біздің қазір қоғамда бәрі қарсы, яғни жоқтың қасы деуге де болады да. Бірақ енді осындай заман келгеннен кейін Алла Тағала өзінің құдіретіменен сондай әйелдерді мейлі қандай өз мейлі тастақ жерге айналып кетсін, ол мүмкін жолда көшеде жүрсін, ол зинақор болсын, бәрі осының топырағын тазартуға Алла Тағала жердің құнарын ашты, бәрі жерге байланысты. Сондықтан бұл жер сондай ең құнарлы, ең биік жер қазақ жері. Сол қазақ жерге Алла Тағала несі бар, Құранның үнін беріп жатыр. Құранның үні неге? Біз Құран оқылып жатқан ойпат жерлерден шығады Құранның үні, яғни жетеу. Ол үшін еркектер осы жеті періліктен тазару керек, күресу керек. Жеті перілікпен осыны еркектерге берген да. Бірақ осы жағын еркектер әлсіздік болып жатыр қазір. Қазіргі жағдай енді біз қанша біз мына еркектер енді мықты болғанымен біз тағамсыз отбасындағы әйелдердің тазалықынсыз біз бәрібір мына сіздің әйелдердің сегіз перілігінен тазармай сол тегіз перілігінен тазалыққа болады, періштелікке айналдырып періден періштелік пайда болады да. Әйелдердің періштелігі қалыптаспай біз бәрібір осы мына жетіні толық меңгере алмаймыз. Біз төртеуін ғана меңгереміз. Мен қазір сол көп сол төртеуін сенде де отыр қазір. Сен төртін болғаннан кейін қазір осындай құмар болып Құран оқылып қалайда осы тақиян тастамай жүрген сен төртін, сенде әлі ол бес жоқ. Бес жүрсе сен өзі мен байқаймын сенде басқа құбылыс бастады. Сол кезде айтамын, Айболатта мына бесіншінің пайда болған екен деп. Өйткені енді мен оның тәжірибем бар ғой, енді бәрін толық айта бермеймін, ол енді ол құпия ғой. Енді адам енді ол үшін жету үшін әйел осы сегіз періліктен арылу керек. Сегіз перілік ол қандай жағдайда? Неге айтып кеттік жаңа? Иә, төртеуін айттық, бірақ бұл заманда әйелдер сегіз түрлі болады. Өйткені ол не, ол замандарда білім болмаған. Білім болған, яғни тіл білімі дамымаған. Тіл білімі тек мынау қазір масхабтық дәрежеде сондайды ғана болды. Енді тіл білімі деген Европада дамыды ғой. Қазір Платон бүкіл қазір метафизика десең қазақтар шошып кетеді. Метафизика деп айтсаң орыстар деп кәдімгі құлағы елең ете алады да. Метафизиктарда оны алып айтқанда мына қосар өмір дейді да, ақ пен қараны параллельный мир дейді ғой. Параллельный мир дегеннің өзі қосар өмір, ақ пен қараны қатар. Біз қатар өмір сүріп жатырмыз қазір. Сонан кейінгі ар жағында көмес өмір бар. Көмес өмірдің ар жағында ғайып өмір бар, ол миғраж. Осындай үш түрлі өмір бар. Үш түрлі өмірге сол үш түрлі текпенен жалғану үшін біздің әйелдерімізді қазір кезінде бізде шектеліп қалдық. Әйелдеріміз оқыған жоқ, қат таныған жоқ, яғни айналып қалғанда тіл білімі қазақта әлсіз болды.
бізде тек тіл білімі өте күші сақтадық ілім тұрғысында, тіл білімі сонан кейін соның белгісін түсірді. Бірақ сонда да болса біз орыстардан қаштық, соғыстық, сөйтіп жүргенде көбіміз мына Қытай алып кетті, Парсыға алып кетті, Индияға кетті, қашты. Қалайда Алла осы біз жерімізден қашпай, қашпаңдар, өз жеріңде ұсталасыңдар деген Құран аятын біз бұздық. Көрдің бе? Көбісі шоқына Қытайға кетіп қалғандар Құран аятына қарсы шықты. Қашпаңдар сендер. Қандай жағдайда болсын, біз бірінші жеріміз құнды болу керек та, отырған жерімізді өліміз керек еді та, мейлі. Сол жерде қалуымыз керек. Сонда біз тегімізді сақтайтын едік та. Осындай біз тегімізді бұт болып керемет осы ғұламалар бәрі алып кетті. Сонан біз қалайда осы тіл білімі дамыды Құдайдың. Орыс арқылы біз әйелдеріміздің бәрі білімді болды, тілдің білді, ділді біз енді күшейт білді, ділді біз сонымен бірге дамыта алмадық та, діліміз қатайып кетті. Тіл мен ділдің үлесі көбейсе, діліміз қатайып істейді. Яғни бізде мынау аяушылық кетті, ұят кетті, бәр кетті, діліміз қатайып алды. Осындай жағдай жетті, қазір 8 түрлі әйел пайда болды. Мінекей, қазіргі заманда 8 түрлі әйел бар. Осы білім қосылғанның жаңа төртеге қосылды ғой. Жолдың бойында жүретін әйел білімді қазір. Қараш, онда ол бұрын жолдың бойында іліммен ділі ғана неғылатын еді, енді оған білімді болды да, ол жолдың бойында жүріп, дұрыс, сен қазір анау көтін ашып жүрген, сен шашын жайып жүрген әйелдер айсы, ол саған шегелеп тұрып бір дәрігерлікпен мына тәнің мынандай, анауыңна сен өзіңді басында айналып жүреді, жолдың бойында жүретін әйелдер. Екінші мынау анау ділі қатып қалған, тастай болып қалған, ар-ұяттан айырылған, сол кәдімгі ол арпылдап күйеуінің бетінен алып отырып, оған шариғатың бәрібір де, бірақ ол саған қарап отырсаң, қана тазалықты айтады, өйту керек, мынау микроб, мынау не еді, иман туралы айтады, сен дініңді туралы айтады, болмаса сен өзің бәле жабады. Шариғатта бұндай ғой, неге сен әйелді қорғау деген, сен мені қорғауың керек қой дейді. Ал ол өзінің шаруасы жоқ оның, әйелдің сонын. Сосын енді анау арам қабден былғанған әйелдер бар ғой. Онда ол сыртын бәрін киіп алды, хижабты киіп алады, ол мен тақуам деп жүреді да, бірақ ол білімді саған. Саған шариғаттан ақыл айтып отырады да, сен өйтуің керек, бүйтуің керек деп қазір өйсіп жүрген көбісі осындай айналып кетті. Қарасаң мынау ата жолының өзінде, қарасаң бәрін ұстанады, бәріне қатады, бірақ оның ішінде өзі арам бәрі перлігі отырып, саған өзің ақыл айтады да. Бар, бүкіл әлем білім жинап алған. Сен менен білімді дейді. Сол сияқты осындай жағдай қазір шалбармен тұрып, жалаң бас тұрып, ілімнен адамдық туралы бүкіл христиандар, әйелдер дәлдеп отыр ғой. Міне. Ол. Көрдің, осымен 8 түрлі деген осыдан шығады. Енді құнарлы, топырағы, ар-ұятты меңгерген әйелдер олар да білімді алды. Енді олар не? Онда сезім пайда болды. Сезім. Сезім деген не? Сезім осы білім. Кез келген уақытта, мысалы, өзі ар-ұятты бәрін сақтайды. Бір жеме-жемген кезде ол бәр дүниемен ойланады. Білім. Айтады да, жоқ дейді, ол сен мына олай болса, сен ауырдың ба? Ой, сенен тол тұмар, ол енді сен Құдайдан берген демейді. Ол сен бағандай оған салқындақ өзіңе дәл, мен осыны кездесірдім да, өзіңе білімен сосын айналайын, оның бәрі білім тастаңдар, бұл жерде Құдайлық нәрсе биік тұру керектен, олар да қайттамына перлік қой. Қазір ондай ең қауіпті әйелдер қазір қасиетті білімді әйелдер. Олар қасиетті деген де, ол адам қандай қасиетті болады? Ол мына топырағын тазарту арқылы қасиетті болады. Қасиетті мен көріп келдікті, осындай қазір біздің қасымызда зікірге қасып атқандар, осылар енді топырағын тән тазартқандар ғой. Бірақ ана білімнің үлесі ықпалы қалайда оны басым тұрады да, ана көп жағдайда кейін мен өзім ақыл айтып кетеді. Өзі тәнті маған мұқтаж болып отырады Аллаға жалғануға. Енді мен арқылы жалғанып тұр ғой, сөйтіп отырып тағы маған ақыл айтады. Сіздікі мынауыңыз дұрыс емес дейді. Сіздің қалай мына маңдай көзді ашқан оның зияны бар дейді, сіз маған дәлдеп беріңіз дегендер де бар да. Сен маңдай көзді ашқан өзің зиян, мына қамшының көзінен зиян бар дейді да. Өйткені ол тәндік тұрғыда айтып тұр да. Денесі көгереді, өне кетеді, анаған кіріп өтуімізді, сіз қамшымен шығарып тастайсыз, сосын осының өзіне зиян тигеді, қыспақ көн, осының бәрін отыру керек те. Міне, 8 түрлі әйел бар деген. Бұлардың бәрін біз жеке-жеке білімін тәрбиелемейміз.